Армардақты ағайын, қайырлы күн, жайық елі. Сіздермен бірге тікелей эфирде танымдық сазды күн шуақ бағдарламасы. Бүгін күндердің төресі жұма. Осы қасиетті күні тілеген дұға тілектеріңіз қабыл болсын. Бағдарлама шымылдығын ақжайық әсем әнімсің атты керемет туындымен ашсақ, әні Рахымжан Жанайысовтікі, сөзі Сағынтай Бейсенғалиевтікі. Орындайтындар республикалық ән байқауларының лауреаттары Әнуар, Венера, Нұрғалиевтер. Қарсы алыңыздар. Ақжайығым ерте келем, кейілім екенім. Бір өзіңе еркеледім, басымды иемім. Ақжайық мөлдірін көрікті көз нұрым, ата жұрта асыл өлекем. Кен толы қойнауын, гүл толы жайлауын, жазира жасыл көктем. Отаны жұбаның, ошаны жыраның, ай күнді ғашық еткен. Ғаламат ғасырды ғасырға қосады. Шарықтаған шағаласы айдынын өпкене, аңыз қылған баралашы қышы бек өскене. Ақжайық мөлдірін көрікті көз нұрым, ата жұртасы өлкен. Кен толы қойнауын, гүл толы жайлауын, жазира жасыл көктем. Отаны жұбаның, ошаны жыраның, ай күнді ғашық еткен. Ғаламат ғасырды ғасырға қосады. Жазира жасыл көктем. Отаны жұбаның, ошаны жыраның, ай күнді ғашық еткен. Ғаламат ғасырды ғасырға қосады. Ғаламат ғасырды ғасырға қосады. Керемет. Биыл Қазақстан авторлар қоғамының мүшесі, сазгер, әнші Рақымжан Тілекқабылұлы Асқаралы 60 жасқа толды. Бүгін сазгердің өнегелі өмірмен қатар шабытты шығармашылығы жөнінде сырлы сұхбат болмақ. Ендіше студиямызға арнайы келген құрметті қонақтарымызбен сіздерді таныстырып өтсек, Жанайысов Рахымжан Тілекқабылұлы Ақжайық аудандық мәдени демалыс орталығы мәдениет қызметкері, Қазақстан Республикасының авторлар қоғамының мүшесі, жергілікті сазгер. Қош келдіңіз. Бейсенғалиев Сағынтай Орынғалиұлы Қазақстан Республикасының жазушылар одағының мүшесі, Ақжайық ауданының құрметті азаматы. Сонымен қатар Оразғалиева Нұргүл ғалым қызы, әнші, Ескендір Хасанғалиев атындағы 4-ші халықаралық ән байқауының лауреаты, республикалық өмір айна журналының абырой төсбелгісінің иегері.
Кириев Рустем Серікқалиұлы әнші халықаралық республикалық ән байқауларының лауреаты, Қазақстан Республикасының мәдениет саласының үздігі және тағы бір құрметті қонағымыз Қайыров Батырхан Ғалымжанұлы облыстық халық шығармашылық орталығы халық шығармашылығы бөлімінің басшысы. Құрметті қонақтар, студиямызға қош келдіңіздер. Жалпы көңіл күйлеріңіз қалай? Керемет, енді Рахымжан аға, сізді адам өмірінің айтулы белесі, асқаралы 60 жасқа келу мерекеңізбен шын жүректен құттықтай отырып, сұрақ қойғымыз келіп отыр. Жалпы осы мерейлі кезеңге көтерілудің бұл шақтың осы өзіндік ерекшеліктері бар шығар. Сұхбаттың әлқисасын өзіңізден бастасақ. Рахмет. Қасиетті жұма күні міне бүгінгі телекөрермендер бәрімізге де осынау 60-қа келіп қалып отырмыз. Өзіміз сенбейміз, жаңағы айтады халқымызда 60 деген тал түс деп сол сияқты бәрі айтып жатыр, сенбейді біреулер. Енді өмір болғасын әрине бәрі де өз орнында қояды, өз орнымен келе жатыр. Жалпы көңіл күйіміз жақсы, рахмет. Мынау өзіміздің облыстық жаңағы мәдениет басқармасына немесе айтайық мынау ауданнан, ауылдан, ауданымыздың орталығында кеше 21 күні туған күнімде аудан әкімі Қалияр Шығадерұлы қабылдап, алғысын айтып, осылай содан басталып, мына мәдениет басқармасы бар, мына облыстық халық шығармашылық орталығының жігіттері бар жаңа ұйымдастырып, осылай бүгін міне қонақ болып келіп қалып жатырмыз. Алғысым сіздерге бәріңізге шексіз. Және облыстық Ғариполла Құрманғалиев атындағы облыстық филармонияның жаңағы басшылығынан және олжас деген мынау аппарат басшысы осы кісілердің жаңағы ұйымдастыруымен бүгінгі міне қонақ болып келіп қалып жатырмыз. Рахмет. Өте жақсы. Енді өңірімізге жалпы сіздің өнеріңіз, өміріңіз жақсы танымал ғой. Десек те, жалпы өзіңіздің өнегелі өміріңіз жөнінде, өнеріңіз жөнінде бір сыр шертіп отырсаңыз. Рахмет. Енді мына өнерге, творчестваға жалпы келгеніміз бірінші мектептен басталады ғой. Әрине. Мектептен жаңағы концертке қатысып, жаңағы үйірмелерге қатысып, содан бастау алды. Әрине, бірақ негізі барлығы балалық шақтан басталатын шығар деп ойлаймын. Бір музыка әуендер келеді, кішкентайлар ойлап қарасам, кішкентай кезімде солай өзім жаңағы ойлаймын қазір. Әрине, өнер деген бір үлкен қасиетті ұғым, қасиетті нәрсе, жаңағы киелі нәрсе, оған екінің бірі келе алмайды, екінің бірі өнерде жүре алмайды. Ол енді бәрімізге белгілі нәрсе ғой. Содан жаңағы осы облыс орталығында үлкен бір байқау болып, конкурс жаттарын байқау болып, содан Алматыға жаңа конкурста өттім. Сол Алматыға барып, Алматыда конкурста өтіп, гитарамен, баянмен өнер көрсетіп, домбырамен өнер көрсетіп жаңағы. Содан оқуға түсіп кеттім эстрада студияға. Республикалық эстрада цирковый студия дейді, сонда Улақта. Қазір енді колледж Шепенгелиев Еребеков атындағы ол. Содан өнерге деген жаңағы неміз содан басталды енді. Солай басталып, оқу бітіріп келдім 85-те. Чапаев ауданы болды ол уақытта, Қазақжай ауданының орталығы Чапаевқа келіп, Чапаевта жұмыс қызмет көрсетіп, сөйтіп жаңағы өнерді бастап кетті. Содан жаңағы 60 жасқа кіріп қалыппыз міне. Осы өнердің арқасында былай жүргенде жаңағы байқалмайды екен. Өмір деген осылай зу өтіп кетеді, шындықта қарап отырсаң керек. Солай. Жақсы. Сағынтай Орынғалиұлы, сізге де кезек берсек, жаңа ғана көпшілікке ұсынған Ақжайық әсем әнімсің атты әннің сөзін сіз жаздыңыз. Жалпы шығармашылық байланыс қалай басталды, осы жөнінде айтсаңыз. Рахмет. Енді армысың алталаш, қазірлі теле көрермендер деп бастайық. Енді бірден айтатыным, мынау еліші өнер кеніші дейді. Сол елдің қалың ортасында өрген өнерпаздарды елеп, ескеріп, алаштың алдына шығарып отырған мынау өзіміздің Батыс Қазақстан облыстық Ақжайық телеарнасына, оның ұжымына барлық үлкен рахметімді айтамын. Елдің атынан, жұбан елі, Ақжайық елінің атынан. Екіншіден енді кілеңде айтып жүремін мен, мына талантты топырақ береді. Келі топырақтан жаратылады. Енді қазақ жерінің бәрі де келі ғой. Дей тұрғанмен біздің Ақжайықтың оң жағалауы, сол жағалауы, сол жағалауын жаңа бұқар бет дейміз жалпақ тілменен, жаңағы оң жағалауын самар беті дейміз, қазақ беті, орыс беті деп жатамыз ауыз екі тілде. Сол біздің жаңағы Ақжайықтың сол жағалауы бұқар беті енді тұнып тұрған тарих.
Kırtay şegirin şasay, kışkene sünüktü olu için. Bu Rakımjan Tilekabılı negizi Bazartöbe ağılının tuması. Min Tırhan ağılının tuması. Ol yerde köptegen tılgalar ötken, batırlar, akımlar, zıraular, sonu Жиембет жыраудан бастасак, сол үн топырақтар жатыр, атапты. Тана Жиембет жырау. Немесе Байбарақ жатыр. Алашаның ұранына шыққан өзінің атасы. Науша батыр жатыр. Енді мына ақындар жағына келетін болсақ, енді Жұбанның елі өзінен өзі. Сағынғали Сейітов туған, Сайымжан Еркебаев сияқты. Талай майталмандар дүниеге келгенше. Бүгінгі мына осы бейіл 70 жасқа талайында отырған мына жаңа сүгіретте де көрініп қалды. Тілеш Жазықбай деген ақын ағамыз бар, шешендер сайысының жүлдегері Үзілді Келе Байқызы деген көздері арамызда жүрген қазіргі тұлғаларға шейінгі бәрі сол Бұқарбеттің адамдары. Бұл енді Рақымжанның мен енді жас кезінен бастап білемін. Әлгі Ғафу Қайырбеков Бажайып ақын ағамыз марқұм айтты деп еді, мен мына мылтықты наган күнінен білемін деп. Сол сияқты оны рас күннен білеміз. Бұлар өзі өнерлі әулет. Тілек Қабыл, Жан Қабыл, Ес Қабыл деген үш азаматтан тараған ұрпақтар. Бұл үлкен баланың, үлкен ағаның баласы, Тілек Қабылдың баласы. Осында облысқа белгілі өнерпаздар осы әулеттен бар. Облыс көлемінде, республика көлемінде шығып жүргендер бар. Олжас Сейтімов деген баламыз менің шәкіртім, қазір мына облыстық филармонияның бүкіл баспасөзін бәрін алға сүйреп жүрген. Немесе өзінің туған ағасы Амангелді Жанайысып деген қазір атамекен негізгі мектебінің директоры, ол да сазгер. Жақсы әндері бар, тек көрінбей жүргені болмаса. Жақсы әндері бар, мықты музыкант. Немесе оның баласы бар Рысбек деген. Оны да қазір мына әнші қауымдары жақсы танып қалды. Жақсы шығып келе жатыр, бізде кітап аудандық кітапханада қызмет жасайды. Осы студиядан да талай ән шырқаған болу керек, конкурстарда жаңа олжастар ұйымдастырған. Нұрлан деген ініміз болды, марқұм болып кетті ертерек. Інісі ол да жаңағы ол кездерде ВИА дейтін еді ғой, әлгі вокалды аспаптар ансамблінің кәдімгі белді мүшесі болды. Өзім тәрбие болды. Соның мына балдары ұрпақтары қазір тарап жатқан. Сондай өнерлі әулеттен шыққан жаңағы жанұялық ансамбльден бастап сауатты музыкант. Алматыда оқыған, оның атақты мақпал жүнісіпаларменен қатар оқып бірге бітірген жаңағы. Мысалға келтіріп қояйық енді. Мына біреуді көтеру үшін де бір нәрсені мысалдап қойған жақсы ғой. Кеше де айттым, жаңағы бұл өте талғампаз сазгер. Қазір 50 әнім бар, 150 әнім бар дейтін сазгерлердің қатарынан емес. Саны емес, сапаға мән беретін сазгер. Өте талғампаз. Жаңағы ақынды да солай таңдайды. Соның таңдауына жарағанымызға, мына жерге келіп отырғанымызға тәубе деп отырмыз. Жаңағы әннің туы деген ол өте бір қызық болды. Шығу тарихы жөнінде де айта кетіңіз. Сөздеріме жазған сазгерлер бар, композитор дейді ғой енді. Сазгер деген сөзді мына Іле ағамыз жаратпайды өзі. Композитор деп айту керек дейді. Сазгер оқымаған да айтады деп иә. Расталап Қуанғалиев деген ағамыз болды марқұм, өлеңтілік. Ол да жаңағы Жұбан елі деген сөзіме өлең жазған. Байдолла Қибаш, мына тайпақ өнерін 38 жыл сүйреген атақты ағамыз бар, ол да бірнеше өлеңдеріме жазды. Енді ол кісілер көбіне дайын өлеңді алып жаңағы келісіп, сосын өңдейтіндер осың деп солай істейтін еді. Бұл Рақым маған тура осылай, мен осы Каспий достық теңізі деген үлкен Маңғыстауда, Адайстанда сондай не өтеді деді. Соған барға мен ән жаңа дайындап барайын дедім. Біздің қайдан келгенімізді, тегіміз қайда, жеріміз қандай, елімізде кім бар деген мәселені айтатындай бір ән дайындайын деп едім. Деп маған келді жаңа несін арқалап жаңағы аспабын. Ал енді ол дейтін өте қиын нәрсе. Әнге сөз жазу деген өте қиын. Олардың ерім қайырымдарына келіп тұру керек. Мынау сөздің қайырманың бітетін жерінде бір дыбысы келмей қалады. Соны итшілікпен шығарады, әйтеуір үш күн жатып үйде сода өліп талып әйтеуір шығардық жаңа Венераменен, және әншіні де солай таңдайды. Мына екеуі атақты талай конкурстардың лауреаты. Ескендір Қасанғалиев конкурстарына барып жүрген ағайынды өнерпаздар біздің тайпақ өңірінің, Ақжайық Жұбан елінің. Соларды да алып келдік жаңағы. Сондай бір қиян кескі дайындықпенен жаңағы шыққан ән еді. Қазір Құдайға шүкір таралып жатыр енді.
radyonun altın korunda var dedi. Ol endi biz üçün мактаныш, жаңагы биригип жасаган еңбектин жемиси. Жалпы биздин элде сазгер де, акын да, орындаушы да өзүбүздүн жергиликтүү жердин өнөрпаздары болуп келеди. Ошо аөлден сурай калыптасган. Бизде өзү ауданды башкарган азаматтар энди бир катары маркум болуп кетти. Арбак үчүн аттарын атап кетейин. Әлбек Байжанулу оркестр курууда үлкен жаңагы еңбек сиңирген батыркандар билет. Марқум болуп кетти. Сол оркестрдегин 90% сол тайпактык өнөрпаздар акелип, жататын жерин баарын уюмдаштырып, сонун басынан курулгандан ошо бел ортосунда келе жатырган бул өнөрпаз. Сол кандай аспапта болсо сонун ортосунда. Алматыга барсын, Астанага барсын, Экспого да барды булар. Актөбөдөгү оркестрлер байкоонда Сайын Кубашулу марқум агабыз жаткан жер арык болсун. Жетекчилиги менен Намигзин Пайдишен Байгызы, үлкен еңбек сиңирген жаңагы Әлбек ағамыздан кейін жаңағы Шапқат өзіміздің бала Шапқат Әнесұлы, одан кейін Абай Сәтиұлы, Жұбанның рухын мына Самарбетке шығарған адам сол, рухын шығарып ескерткішін орнатып. Нариман Төреғалиұлы, сенатор қазір, ол да өзіміздің бала. Әділ Жоламанов деген азамат болды, ол да. Бүгін енді мына Қалияр ініміз өзіміздің елдің топырағы сол Базартөбе өңірінің ата бабасы Атакүлдігі сонда. Ол енді жұбан орталығын салуға атсалыстаған Ақылбек Сағитов деген кәсіпкер жігіт бастаған азаматтармен өз қаржысына. Жақсы енді. Осының бәрін айтып отырған себебім соның барлығының арасында осы рақым жүреді. Мына сүнікті болсын деп отырмын. Иә, дұрыс. Енді ол әкімдер қазір дейтін баласының аузындағы емізік түсіп қалса да әкім қайда қарап отыр дейтін заман келді ғой. Иә. Оларда адам баласы еңбектер бар ғой деп атап өтіп жатқаным. Сондықтан да белгілі сазгер атақ қумайды, атақ сұрамайды. Мынаның шоғын темір терсегімізді байлап келіп отырмыз, әлі қандай болып, бұнда онда жоқ болар. Мына құлақтарына алтын сырға мына бастықтар келіп отыр ғой, біраз сары облыстық деп атқаным ғой. Сондықтан енді құтты болсын деймін рақымға. Енді іншек мен тіпті 60-қа толғанына да сенбей кеше әрең сендім осы. 60 жасы құтты болсын. Сиректе болса әндері, бірақ жаңағы аз болса да саз әндері шыға берсін, туа берсін. Осы жақында тағы да бір ән толғатып жүрмін деп отыр. Бұның толғатуы ұзақ енді бұның. Толғағы қатты бұның. Сол қазақ елі деген мына қазіргі жағдайға байланысты. Негізі тебіренсен туады ғой, өлең болсын, басқа нәрсе болсын. Мына соңғы оқиғалар бар. Бәрі әсет еткен болса керек, сол қазақ елі деген соны маған жайлап айтып жүр. Енді алла қосса ол да өмірге келер. Сіздерден енді осындай керемет туынды күтеміз. Құлағына тиер деп отырмыз. Жақсы. Осы шамамен енді. Енді Рахымжан ағаның шығармашылығы, өмір жөнінде керемет ақпараттармен бөлістіңіз. Сонымен қатар бүгін біздің студияда осы Рахымжан ағаның шәкірттері де келіп отыр екен. Әрбір сұхбатында байқадым, Рахымжан аға осы Нұргүл мен Рүстем деп ылғи айтып жүреді. Жалпы сіздер енді шәкірттері деп таныстырып жатырмыз ғой. Ұстаздарыңыз жөнінде қандай ақпарат айтар едіңіздер? Нұргүл ғалымқызы. Біріншіден бүгінгі жұма қабыл болсын барша мұсылман халқына. Екіншіден мені үлкен сахнаға алып келген және эстрадаға алып келген ең алғашқы рет алғашқы ұстазым деуге болады осы Рахым ағай болатын. 1986 жылы біз осы Ақжайық ауданы Жамбыл ауылына көшкен едік. Сол кезде кішкентай ғана клубымыз бар еді біздің Жамбыл ауылында. Кішкентай клубта үлкен концерттер болатын. Сол концерт күнде дайындық өтеді ол клубта. Сол клубқа мен алты оқимын. Бұған дейін мен жаңағы баянның сүймелдеуімен қосылып ән айтамын, домбырамен ән айтамын, эстрада дегенді білмеймін. Бірақ арманым эстрадамен айту болды. Бір күні әкем домбырасымен алып келді Рахым ағайға клубқа. Ал Рахым, қарап жүрші қызымды. Бұл қыз домбыра шерте ме, бір өнері бар сияқты, өзің бір тыңдап көрші деп. Содан тыңдап көрді, эстрадамен айтқызып көрді, қандай ән айтасың деді, Атамекен. Атамекенді ойнады Ырымбай оның. Сонымен эстрадаға қарай кетті. Содан
Үлкен-үлкен концерттер болды біздерде, тамаша ойын сауық отауы болды. Және ауыл-ауылдармен жарыстық. Біздің Жамбыл бірінші орында жүрді концерт жағынан. Өте өнерлі, өнер жағынан, спорт жағынан болсын. Содан 88-89 жылдар біздер Павлодар қаласына барып келдік республикалық байқауға. Осы арман вокалды инструменталды ансамблі осы Ақжайық ауданынан. Сол ансамблімен біздер Павлодар қаласына барып келдік. Жақсы жүлделі оралдық. Сондағы жюри мүшесі, жюри председатель деді ғой. Владимир Кузнецов деген мен арнайы шақырып алды. Гүлдер ансамбліне шақырғысы келді. Мен кішкене сұхбаттасты. Содан жайлап енді шақырамыз деген сөз болды да, иә, онымен сол құнтталмай қалды. Енді сізді өнерге әкелген ұстазыңызға алғысыңыз шексіз шығар, иә? Алғысым шексіз әрине. Мені үлкен сахналарға шығарды, және де эстрадаға үйретті. Эстрадамен ән айтуды үйретті. Менің арманым эстрадамен ән айту еді, сол арманыма да жеттім. Вокалды инструменталдық ансамбль ол кезде фонограмма плюсовка деген жоқ. Біздер тек жанды дауыста ән айттық ол кезде. Маған ән тауып берді, продюсерім де болды ол кісі. Содан институтқа 92 жылы түсіп, мен студент болып кеттім. Осы Дәулеткерей атындағы өнер институтын бітіріп, содан бері мен сол сахнада келе жатырмын. Бұл кісіге алғысым шексіз. Осы репертуарыма жаңа ән енді, Туған жер көктем, осы Рахым ағайдың. Өзінің сұрауы бойынша арнайы жазылды дауыс қызға. Арнайы жасалды. Әнімізді енді алдағы уақытта Құдай қаласа, Алла бұйыртса, клип түсіреміз бе деген ойымыз бар. Бас аман болсын. Бүгінгі осы бір студияда бұл әннің де қалың көрермен куәсі бола жатар алдағы уақытта. Керемет. Сіз де өз ой пікіріңізді білдіре отырсаңыз. Енді Рахым ағамыздың әндері мына елдің құлағына жетіп жатыр, көңілдерінен шығып жатыр деп айта аламын. Мен өзім кішкентай кезімнен осы кісінің әндерін көп орындап, бала күнімнен мектеп қабырғасында жүргеннен өзін өзі танымаймын. Содан бертін келе өзім мектеп бітіріп жұмысқа орналасқаннан кейін барып, мектеп қабырғасынан бітіріп барып ауданға жұмысқа келген уақыттан бастап осы бірге бұл кісінің қасында жүру бізге оның алдында арман болатын. Қасында бірге қызметтес болып әндерін, мынау сіздің әніңіз бе, мынау сіздің әніңіз бе деп таң қалып, бұл кісі маған тыңдатқанда біздер кішкентай кезімізден айтып жүрік ол әнді. Содан осы кейінірек жақсы әндерін мен маған өзі ұсынып, ағам енді өзімнің репертуарыма қостым. Әндері негізі барлығын айта беруге болатын еді, маған басқа әншілерге ән қалмай қалар деп өзім қызығып, барлық әндері маған ұнайды, көңілімнен шығады. Бірақ енді жақын ғой, иә, кең таралған әндері көп, республика көлемінде таралып отыр әндері. Әндері жақсы. Енді бұл кісіден ән күтеміз. Мана Сағынтай ағам айтқандай толғағы ұзақ деп айтты ғой, жақсы әндер күтіп жүрміз бәріміз де. Жақсы. Сізде өз ой пікіріңізді қоса отырсаңыз сұхбатқа. Иә, облыстық мәдениет басқармасы, облыстық халық шығармашылығы орталығы, халық шығармашылығы әсіресе оның ішінде әуесқой сазгер дейміз композиторларды әрқашанда қолдайды, қолдау үстінде. Соның айғағы Туған жер сені қосам әуеніме, Арман қала, Астана, көптеген облыстық әуесқой сазгерлердің байқауы өткізіп келеді. Оның ішінде сазгерлердің ішінде бірі әрі бірегей Ақжайық елінің тумасы, бүгінгі бағдарламаның кейіпкері мына Рахым Тілекқабылұлы, мерейлі жасыңыз құтты болсын. Рахмет. Иә, осы азаматымыз бар, және ол жаңағы Сағынтайға айтпақшы, сан қумайды, сапа қуатын азамат. Және ол әуесқой облыстық сазгерлердің лауреаты, көптеген
Және Сағынтай ағамның сөзіне жазылған Ақжайық әсем әнімсің деген Ақжайық еліне гимні болып саналады. Әр өнерпаздар жас демейді, үлкен демейді, бәрі шырқайды. Шыны керек, жүректен шыққан сондай сапалы дүние. Алдағы енді Рақаңа шығармашылық табыстар тілейміз енді. Дүниелеріңіз шыға берсін. Елдің жүрегіне жете берсін дегенім келеді. Керемет. Құрметті студия қонақтары, бүгін сіздермен өте бір көнегелі сұхбат болып жатыр. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейін, тікелей эфирде танымдық сазды Күн Шуақ бағдарламасы. Бүгінгі құрметті студия қонақтарына жолдар тілектеріңіз, қояр сауалдарыңыз болса, экранда көрсетілген 8700-028-58-69 нөміріне жолдасаңыздар болады. Біз сіздердің хаттарыңызды асыға күтеміз. Ал біз кезекті сюжетке берсек, облыстық Орал өңірі газетінің апталық нөміріне шолу жасайтын әріптесім Мәрлен Ғилымхан. Армысыздар Ақжайықтағы ағайын, батыстағы баспасылымның апталық шолуына назар аударыңыздар. Орал өңірі газетінің 22 ақпандағы санының бірінші беті құтқару операциясы немесе балыққа да ауа керек мақаласымен ашылған. Бас редактордың орынбасары Сырымбек Жәрдемұлы жазған мақалада мұз астындағы балықтарға ауа жіберу мақсатында жасалған жұмыстар көрсетілген. 6-шы бетте Гүлжамал Жолдағалидің 115 мың түп жеміс жидек ағашы отырғызылмақ мақаласы жарияланған. Мақалада облыс әкімі Ғали Есқалиевтің төрағалығымен өткен кеңесте айтылған мәселелер талқыланған. Естеріңізде болса, үнпарағымыздың 19-шы санында бас редактордың орынбасары Алтынбек Серікқалиұлының үйі өртенген көп балалы отбасы көмекке зәру мақаласы жарияланған болатын. Содан бері редакциямызға хабарласып, мән-жайды сұрағандардың қарасы көп болды. Көмек көрсетуге асыққандар жайлы газетіміздің 12-ші бетінен оқи аласыздар. Өңіріміздегі маңызды жаңалықтарды осы санда жарияланған айлық 60 мың теңгеге өсті жасыл аймақтамыз және басқа да ақпараттық материалдардан біле аласыздар. Басылымның 24-ші ақпандағы нөмірі 22-ші саны тілші Гүлсезім Бияшеваның әкелі балалы атқұмарлар сайысы мақаласымен ашылған. 4-ші бетте тілші Нұрымбек Жапақовтың халыққа берген уәде орындалуы тиіс мақаласы жарияланды. Мұнда Нұр Отан партиясы депутаттық фракцияларының біріккен отырысында депутаттар қозғаған проблемалар және оларды шешудің жолдары жазылған. Үзіліс айдарымен Дариға Мұштанованың ең әдемі, ең көркем пән атты мақаласы жарияланды. Мақалада ақпан айының басында педагогтердің байырғы қара шаңырағы Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан университетінде өткен байқау туралы егжей-тегжейлі айтылған. Осы саннан шикізат жоқ, кедергі көп, шырайлы жүздесу, тасқынға тосқын қажет, өкпе реніш орынды екен мақалаларында оқи аласыздар. Орал өңірінің әр санын асыға күтіңіздер, газет сіздерді өңірдің тұрмыс тіршілігі, әдеби, мәдени өмірі, облыстың әлеуметтік-экономикалық хәл-ахуалын жақсарту мақсатында жасалып жатқан жұмыстар туралы үнемі хабардар етеді. Құрметті көрермен, тікелей эфирде танымдық сазды Күн Шуақ бағдарламасы. Біз бүгінгі Рахымжан Жанайысовтың шығармашылығына арналған эфирімізді әрмен қарай жалғастырсақ, сонымен қатар өздерінің ақжарма тілегін жолдаған көрермендер хат жолдаған екен. Оқу жіберсем, көрерменмен кері байланыс болсын. Сәлеметсіздер ме, Ақжайық телеарнасы өздеріңізге сәттілік тілей отыра, бүгінгі студия қонақтарын көріп қуанып отырмын дейді. Рахым ағамыз бен Сағынтай ағамыз Ақжайық өлкесінің ел сыйлар азаматтары дейді. Ағамызға шығармашылық табыс тілей келе, елге берер рухани байлықтары таусылмасын деген келеді. Игі тілекпен інілеріңіз Али Орынов деп ақ тілегін жолдап жіберген екен. Рахмет.
Керемет, тағы да тілек жолдаған көремен бар, оқу жіберейін. Сәлеметсіздер ме, Күншуақ бағдарламасының ұжымы, Ақжайық ауданының гимніне айналған Ақжайық әсем әнімсің әнінің авторы Рахым Жанайысов менің әкемнің інісі дейді. Рахым тәтеміздің 60 жас мерейтойымен шын жүректен құттықтай отырып, мықты денсаулық, шығармашылық табыс тілейміз. Жүректен шығып жүрекке жетер әндеріңіз көп болсын, аман жүріңіз. Ізгі тілек иелері Жанайысовтар әулеті, Амангелді ағасы, Калима жеңгесі, Рысбек інісі, Лана келіні және дүниеге келгеніне 20 күн болған кішкентай бөбек мұрагер де былдырлап қояды дейді. Сәлем айтып жатыр деп жорып отырмыз. Аман жүріңіздер, елімізде тек жақсылық болсын деп осылайша үлкен ақжарма тілегін сіздерге жолдап жіберген екен. Сонымен қатар жанды дауыста ән сұрап жатқанда көрермен бар. Енді сіз өзіңіз осы Рахымжан Жанайысовтың шығармашылығындағы әнді орындап берсеңіз. Рахым ағамыздың ағаларға ақ тілек деген керемет әнін орындап берейін. Сөзін жазған Жансая Мусина ақын қыздарымыз. Мархабат. Өмірдің мен өткелдерін артыма тастап келемін. Арқаларым ғой жеткен жерім, көрінсе асқақ беделім. Ағаларым, дарабағым, өздеріңді жағаладым, артық маған бағаларым. Жүрген сайын шыңдаламын, сынақтан жасқан баудамын. Өздеріңнен үлгі аламын, алдымда асқар тауларым. Ағаларым, дарабағым, өздеріңді жағаладым, артық маған бағалары. Алыс шапса атым шыдар, көрсетер маған жолың бар. Алдымдағы ақылшылар, ағалар аман болыңдар. Аға өздеріңді жағаладым, артық маған бағалары. Өздеріңді жағаладым, артық маған бағалары. Керемет! Сіздер секілді ағаларымыз аман болсын. Жақсы, енді тілек жолдаған көрмен бар екен, оқы жіберсем. Сәлеметсіздер ме, мен Рахымжан атаның әндерін жақсы білемін, естідім дейді. Атамекенге сағыныш әні өте керемет. Ақжайық ауданы Атамекен ауылынан Серік Дәулет. Рахымжан ата, туған күніңіз тағы да құтты болсын деп тілек жолдап жіберіпті. Енді осы Атамекенге сағыныш деген әннің сөзін әнін өзіңіз жазған екенсіз. Осы әннің шығу тарихы жөнінде айта кетсеңіз. Я вот кинде рахмет алдан хабарласып атыркен көрөмдөргө. Арине атам экенге сагынышы аны ул 93 жылы чыккан өткөндө жаныңыз жадырасын бадарламасында айтып кетип эдим. Осы жөнүндө бул энди аудан орталыгы Ажайыкта Шапай болду. 93 жылы үлкөн бир бадарлама болду байкоо. Сол байкоодо жанагы жергиликтүү сазгерлердин жанагы байкоонунда осы үздүк баш жүлде алды. Осы Атамекенге сағыныш. Я сөзін өзім жаздым, бір байқау болып, енді білімді Алматыда алып келді, жұмыс жасап, қызмет жасап дегенде жаңа мәдениет саласына келіп, содан кейін жаңағы бір байқауға бағымды сынап көрейінші деген бағытта. Негізі Алматыда оқытқанда бізге кішкене осы бағытқа аздап оқытты, композиторлық бөлімі емес те, мен клавишті аспаптарды оқыдым, жаңағы фортепиано орган деген мамандық. Оқытқан енді өзімнің мұғалім ұстазым еврей жігіті Леплав Клеп Будманович деген
Енді өте мақты музыкант, атақты клавишті аспаптар меңгерген Алматыдағы жаңағы сондай кісі атақты. Сол кісінің тікелей оқыту міндеттігін сонда осы өлеңді өзіміз сочинялап үйреттік, кішкене үйрендік. Сонда жаңағы бағым сынап көрейін деп Атамекенге сағынышты алғаш дүнием жаздым және ақындыққа мен бармын ба екен, жоқ па екен деп ешкімде көп дете алмадым да өзім осы бағытта жұмыс жасап қарайыншы деп. Содан жаңағы жақсы шығып кетті. Жалпы туған жерге деген сағыныштан туындаған жыр мен ән ғой. Иә, енді бұл әнді орындаған Баймурзин Мадияр деген жігіт жолдасымен дуэт қылып орындап шықты. Енді көптеген жерлерде осы әнімді мен байқаймын. Бір күні жаңалыққа барсам, бір өмір болғасын бәрі бар, құдалық дейміз сондайға барғанда сол жақта айтылып жатады. Бір күні Сайын ағайымыз жаңа айтқан пойыздан естіп жатамын сенің әніңді дейді. Пойыздан Алматыдан келе жатқанда естіп келе жатырмын осы әнді деп. Сондай жағдайлар көп болады, әрине өзіңе қуанасың, бастапқыда қызық еді, бірақ енді сол өзің соған байқаулар болып жатады, бір тыңдап өзіңнің әніңді орындап жатқанда қазір байқауларда көбіне осылай орындап кетті, патриоттық деп жазылған кетеді. Әрине енді ол Атамекен ауылында екені де рас, Алмалы ауылында туып өстім. Енді ол тек қана Атамекенге емес, ол жалпы Атамекенге деген ұғыммен жазылған дүние, туған жерге деген сағынышпен жазылған. Сол жаңағы жақсы болып, жаңағы елді халықтың несі тайып кетті. Жаңғаладан бір күні бір жігітті кездестірсем, келіп бір жаңағы шаруамен жүріп, Жамбылда тұрғанда келіп қонып кетті. Сонда бір түнде жазып бердім сөзін. Содан кейін бір 5 жасы 10 шақ жыл өткеннен кейін келіп, бір жаңағы тойда отырғанда ана жақта келіп құдал айтып отыр. Мына енді біз деген жатқа білеміз, мына енді жаңғалада бізді бәрі айтып отыр деп. Қайрат деген жігіт Сәсенғалиев. Қазір Ақтау жағында жұмыста жүр бала. Ал сол сондай бір таратып жүрген жігіттер бар. Жақсы. Енді бізге хабарласқан көрермен бар екен. Құрметті көрермен, саламатсыз ба? Біз сізді тыңдап тұрмыз. Тікелей эфирдесіз. Алло. Саламатсыз ба? Өзіңізді таныстырып кетіп, сұрағыңызды, не тілегіңізді жолдасаңыз болады. Рахмат, рахмат. Мен мына Теректі ауданы Ақжайық ауылынан Дөменов Мағзом. Мәдениет саласының үздігі. Мына Рахымымызбен бірге жүрдік, бірге оркестрда болдық Чапайда. Ол енді мына ініме творчылық табыс тілеймін. Өмір жасы ұзақ болып, семьясымен бақытты өмір сүріп, балдарының қызығын көрсін. Семьям атынан, өз атымнан жолдап отырмын. Көп рахмет. Хабарласқаныңызға алғыс білдіреміз. Өзінің ашырма тілегін білдіріп жатыр. Сантай аға, жаңа енді айтып кеттіңіз ғой өзіңіз. Рахымжан ағаны жас кезінен жақсы білем деп, бір естеліктермен бөлісе отырсаңыздар, бір қызықты естеліктер бар шығар. Естелік дегенде енді мен жалпы ғұмырымның жартысы ауылда өтті. Мен ширек ғасырда механизатор болып жасаған адаммын. Бұлар енді кәсіпқой өнерпаз, оқыған оқулары да, жұмыстары да содан болды. Бұл сол өнерменен жаңағы облысқа ертерек танылып, жаңағы жанұялық ансамбльменен елден жырақтау кетті. Сол ол кезде Чапай ауданы, қазір енді Тайпақ екеуі қосылып, Ақжайық ауданы жуан елі болып жатырмыз ғой. Сол ауданға бұл көптеген еңбек сіңірді. Жамбыл деген сапқоз болды. Жамбыл ауылдық округі қазір Жұлдызды Жамбыл деп атап жүрміз. Себебі жаңағы Михаил Абдолов деген атақты батыр атамыз сол дерлік, соның несіне. Мына Нұрғұлжан екеуі сол мәдениет саласында, соның мәдениет үйінде үлкен еңбек сіңірген. Бұнда кішкентай күнінен, құртай күнінен әнші болуды армандаған қыз. Өзі есепті концертін әкеліп, Чапайға қойған көріп, ана бейнебаянын көрдік. Қандай мынадай қыз жаңағы шелекті төңкеріп қойып, соның үстіне шығып алып, жаңағы микрофон сияқты бір нәрсені ұстап алып, ән салып, содан бастап әнші болған. Содан енді Рахым ағасы жаңағы оқу бітіріп келіп, енді маман музыкант, ауылда өнер, жаңа айттым ғой, жұбан елінде жалпы рухани әлемге, мәдениетке деген көзқарас өте түзу болды. Иә. Оны жігіттер байқайды, мына өнер саласында жүрген сонау Мақсат Омарғалиев ағамыз марқұм, кешегі Донеділдер, мына бүгінгі батырхандар, осылардың барлығы жақсы біледі. Содан мінекей қазір енді бүкіл елге танымал әнші болып, енді бұл шәкірттерінің алды осындай атақты адамдарға айланып отыр ғой енді. Онда Рахымның жаңағы еңбегінің ақталғаны шығар. Иә, бекерге жүрмедік ау деп бәріміз де жаңағы мақтанып жүреміз шәкірттерімізбенен, ақындарменен, мектеп ашқасын. Сондықтан да Рахым көбіне көп сол Чапаев ауданы болып тұрған кезде көп еңбек сіңірді, көптеген конкурстарға жанұялық қатысты. Енді біздің екі ауданның қосылғанына да өзі ширек ғасырдай болып қалды.
97'de kosulduk. Sodan beri birgemiz, jaŋa orkestrler menen talay saparga birge çıktık. Bizler algı körşü audandarga barıp bir-birine öner menen almasatınımız var go. Bizler degen 200'ge tarta adam menen çıkamız, ülken audanbız. 18 ауылдык округи бар. Онун баарында да элчи өнөр кеңеши чыгып аткан өнөрпаздар бар. Мына батыркандар баарын биледи го энди осылар аркылуу чыгып атыр баары. Я, буларга да рахмет рети келип турганда айтып калайык. Соң берде жакшы-жакшы жумуштар жүрүп атыр. Мына элдин ичинде калып коймоо керек өнөрпаздар. Эскерүүсүз, элүүсүз калып коймоо керек. Соларды казып, тауып чыгаруу керек. Сондай багыттар акымдын да жаңагы сондай касиеттери бар. Жаңа айттым ғой, таңдайды әншілерді деп. Әрине. Бәрінде деп. Не болғанда да бәрі дүние сапалы болсын деп ойлайды. Сол үшін мен өзім жақсы көремін. Жаңа құрылған оркестрдің бел ортасында жүргенде де бірге жүрдік. Сан деген қызықтар, неше түрлі. Бәрі өнер сапарларында болады ғой енді. Оның барлығын бірдей қазір айтуға уақыттар болар, сосын айтуға болатын, болмайтындар бар оның ішінде деген сияқты. Иә, сондықтан енді сол, иә. Өте жақсы өнерпаз, иә, елге танымал. Бәлгінен бұрын сол жаңа қарапайым. Ол жасым болдамайды. Балдарға мысалға мен ағайдым деп. Қазір оның бастықтарының бәрі өзінен кіші былай қарағанда. Енді 60 дегенде біраз нәрсе ғой енді. Талыс дегенмен де. Иә. Сондықтан да сондай бір елге сыйлы азамат, үлкен кіші жаңа хабарласып жатыр ғой өзің көріп отырсыңдар. Мынау бір жақсы нәрсе болды деп ойлаймын. Мынау осы теледидардың алдына шақырып, осындай хабар жасап, елге көрсету деген жақсы ғой, Алталаш бүкіл қазақ елі қарап отыр ғой. Сіздің жаныңыз дұрыс айтасыз. Деп ойлаймын я. Рахмет сендерге. Сізге де көп-көп рахмет. Сөз кезегін сізге берсек. Мен енді құры келген жоқпын. Облыстық мәдениет басқармасының алғыс хатын оқып жіберейін. Құрметті Рахым Тілекқабылұлы. Өмір өзен сізді айтулы 60 жастың белесіне шығарған, бұл күні өзіңізбен қуанған әріптестеріңіз, облыстық мәдениет саласы қызметкерлерінің ақжүрек құттықтауын қабыл алыңыз. Осынау мерейтойыңыз өзіңізді өнеге және сүйінші санайтын мәдениет саласының қызметкері үшін теңдесі жоқ айрықша мерекелі күн. Қазақтың талай әйгілі перзенттері дүниеге келген шежірелі ақжайық елдің мәртебесі мен мерейі үшін мәдениет саласында сан жылғы еңбегіңізді сарп етіп келе жатырған абыройлы азаматсыз. Жақсылыққа жаны құштар жанның бірісіз. 60 азаматқа тал түс деп халық даналығында айтып жатырмыз ғой. Ендеше шуағымен арайын шашар сәске түсіңіз, тек қуаныштарға толы болсын. Ұзақ жылғы еңбегіңіздің зейнетін көріңіз. Деніңіз сау, отбасыңызға амандық, шығармашылығыңызға толағай табыстар тілеймін. Басқарма басшысы Сайран Темірғалиұлы Дүйсен. Қабыл алыңыз. Керемет. Және облыстық халық шығармашылық орталығының баспаханасынан шыққан кітап шығарған едік. Өзіңіздің шығармашылығыңызға пайдаланыңыз. Кітапқа байлық жетпейді деп жатырмыз ғой. Сондықтан өзіңізге қажетіңізге жаратарсыз. Көп рахмет. Бізге көрсетіп жатыр. Жақсы. Толассыз хаттар әлі келіп жатыр. Оқып жіберейін. Сәлеметсіздер ме, мен Рахматаның әндерін сүйіп тыңдаймын. Рахмата, туған күніңіз құтты болсын. Тілек білдіруші Атамекен ауылының тұрғыны Мырзабергенова Аяру Райбекқызы дейді. Керемет, тағы да тілектер бар, оқи кетсем. Сәлеметсіздер ме, жұма мүбәрәк болсын. Рахымжан аға, бүгінгі туған күніңіз құтты болсын дейді. Жалынды тілекпен Серік Дарын Данияр ұлы дейді. Сонымен қатар өзінің тілектерін жолдап жатқан көрерменнің қарасы көп екен. Сонымен қатар бізге хабарласқан көрермен бар екен. Құрметті көрермен, біз сізді тыңдап тұрмыз, сіз тікелей эфирдесіз. Рахмет көп-көп. Мына Рахым жаңа ішті 60 жас құтты болсын дейміз. Біз жерлеске едік. Біздің де бірге жұмыс істедік. Сол Жамбылда, Жамбыл сақпозында енді Рахым білер-білмес, менің атым Мадияр Баймурзин. Рахымды көріп отырмын мен. Кезінде Рахымның қарауында жұмыс істедім мен. Рахымның бір жақсы әні бар, өмірдің мен өткелдерін өзіңмен бірге өткенмін, өзіңменен бірге өткіздім, балалық шақтың көктемін деген сол әндерін айтып едік бір кездері. Сөзін жазған қателеспесем болады, Қазиев сияқты әні Рахым Жанаевтікі. Сәлем, мен Баймурзин Мадияр. Көп-көп рахмет. Көп рахмет. Енді сазгер үшін үлкен мәртебе шығар. Тіпті сөзін жаттап алып, есінде әлі сақтап отыр. Жаңа Атамекенге сағынышты алғаш орындаған осы Баймурзин Мадияр, жолдасы Бақтыгүл деген, бұлар республикада Алматыдан бастап өнер көрсетіп жүрген үлкен өнерпаздар.
Ақтау қаласында жұмыс істеп болған қызметте, Шымкентте қызметте болған, Ташкент жақта қызметте болған өнер саласында сондай майталман мамандары қазір жағдайларымыз қалада, иә, жаңа бас жүлдені осы кісілерден маған жаңағы айтып отқан визитный карточка деген атамекен сағыш, жайға сәлемін айтып жүрген жігіттерім. Рахмет, мәке, рахмет. Керемет тағатлик жолдаған көрмен бар екен, оқы жіберсем. Қайырлы күн, Күншуақ бағдарламасының ұжымы және қонақтары, бүгінгі бағдарлама қонағы Жанайысов, Рахымжан Тілекқабылұлын асқаралы 60 жасымен құттықтай отырып, зор денсаулық отбасына амандық шығармашылығына шалқар шабыт ән қанатында ізін жалғар шәкірттері көбейе берсін деп тілек білдіреміз. Игі тілекпен Мырзашевтар әулеті дейді. Керемет. Сонымен қатар тағы тілек жолдаған көрермендер бар екен. Көп адам көріп отырған сияқты сүйсініп тілек жолдағандардың қатары көп. Сәлеметсіздер ме, Ақжайық телеарнасы ән қанатындағы ғұмыр бағдарламасына асыға қарап отырмыз. Біз өнер саласындағы Нұргүл ханымға зор денсаулық, мол табыс, отбасына амандық тілейміз. Нұргүл ханымның әндерін сүйіп тыңдаймыз дейді тілек білдіруші Шыңғырлау ауданы Алмаз ауылдық округінен Алмагүл деп тілек білдіріп жіберген екен. Енші бүгінгі бағдарламамызды біз осы Нұргүл ханымды ортаға шықырып, осы Оразғалиева Нұргүл ғалым қызының орындауындағы әдемі Рахымжан Жанаевтың сазына жазылған «Туған жерім көктемім» әнімен қорытындыласақ, құрметті қонақтар, студияға келгендеріңізге алғыс білдіреміз, еңбектеріңіздің жемісін көріңіздер. Рахмет. Енші Нұргүл ғалым қызы сізді ортаға шықырамыз. Ән тыңдайық, құрметті көрермен.
Cheers.